Құрметті студенттер, саламатсыздар. Бүгін біз сіздермен жаңа курс бастаймыз. Бұл курс бұрын соңда Құдайберген Жұбанов атындағы университетте болмаған курс. Қазіргі жаһандану заманына байланысты ұлттық руханияттың, ұлттық құндылықтың маңызының артуына байланысты университет басшылығы birinci kurstağı bükül mamandıktın studentlerine ұлттык руханият деген пән енгізіп отыр. Бұл пәннің қандай бізге маңызы бар қазіргі заманда оқып үйренудің, қандай мақсаты бар, қандай міндет қойып отыр алдына. Осы пәнді оқу барысында біз қандай мәселелерді қарастырамыз, не алып шығамыз осы пәнді оқыған кезде. Ne hangi menimler sorun tümüne bulat, kanda yedi bitirdi paydalanır. Erine arabul pen, canga pen bu anlangi, taza bul pen garnalgan okullar demiş oku kuralı yok. Sonuçtan biz osu takrab tümüne günde, osu penin tümüne günde, bunun sonunda şark kurgen, izbastının қазіргі Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тағы да басқа қазақтың атқамінер ұлт зиялыларының еңбектерін тағы да басқа сонымен бірге құндығында бұрын соңында ғылыми айналымға енбеген еңбектерді сіздерге беруге тырысамыз. Ал енді сіздерге өздеріңіз жақсы білесіздер, пандемияға байланысты қазір көп жерлерде осы қашықтан оқыту форматында жүріп жатыр сабақтардың бәрі. Сондықтан бізге берілетін уақыт өте аз, небәрі 20 минут. 20 минутта біз негізгі қаралатын мәселелерді айтамыз, әдебиеттерді ұсынамыз. Сондықтан уақытты үнемдеу мақсатында біз сіздердің назарларыңызға аз кішігірім слайдтарды береміз. Онда тақырыптың мақсаты, міндеті, әдебиеттер, сонымен бірге кез әр лекция сайын міндетті түрде осы оқыған өткен материалдарды бекіту мақсатында 5 сұрақтар беріледі. Ол сұрақты сіздер өздеріңізше дайындап, ертең сабақ Zoom форматына өткен кезде қосымша 20 минут, Zoom-да 40 минут, 20 минут лекция, 20 минут сол сіздермен біздер осы бекіту сұрақтарын талқылайтын боламыз. Оның мақсаты неде бекіту сұрақтарының? Яғни өткен материалдарды біз санамызға құйып алу, есімізде сақтап қалу. Сондықтан мына қазіргі қосатын материалдарға көңіл бөлулеріңізді сұраймыз. Міне алдарыңызда тұр ұлттық руханият пәні. Жаңа айттым ғой, бұл жаңа пән. Негізіне кез келген бірінші дәріс бұл кіріспеден тұрады. Яғни осы ұлттық руханият пәніне түсініктеме, біз оны қалай түсінеміз, ал осы пәннің мақсатын, мәнін ашу үшін төмендегіндей сіздердің назарларыңызға сұрақтар ұсынылады. Бірінші сұрақ бұл пәннің мақсаттары мен міндеттері. Екінші пән ұлттық руханият пәнінің қоғамдық, экономикалық, әлеуметтік, гуманитарлық, арнайы ғылымдар жүйесіндегі оның алатын орны, қандай орын алады біз, қандай пәндермен біз тығыз байланыста оқытамыз бұл пәнді. Сіздер мектепте мысал үшін адам және қоғам деген пәнді түсіндіңіздер, Қазақстан тарихын түсіндіңіздер, осы сияқты жоғарғы оқу орындарында тағы да гуманитарлық, әлеуметтік, қоғамдық пәндер бар. Солармен бұл сабақ қалай тығыз байланыста өту керек? Себебі кез келген пән басқа пәндермен тығыз байланыста болса, ол өзінің нәтижесін бермейді. Сонымен бірге осы пәнді оқыған кезде біз қандай деректерге сүйенеміз, және оның тарихнамалық базасы. Тарихнама дегеніміз не? Белгілі бір тарихи оқиғаны процесті ғылымды зерттеуге арналған арнайы зерттеулерді біз тарихнама дейміз. Тарихнама сөзінің мағынасын өзі тарихты жазу дегенді білдіреді. Міне осындай негізгі сұрақтар. Сонымен бірге осы сұрақтарды қарастыру мақсатында біз төмендегіндей әдебиеттерді ұсынып отырмыз. Бұл жаңа айттым ғой, елбасының соңғы кезде 17-ші жылы, одан кейін 18-ші жылы, 19-ші жылы
Биылғы Абайдың 175 жылдығына байланысты президенттің Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан. Міне осы еңбектердің бәрінде осы қазіргі ұлттық құндылықтар, жастар тәрбиесі, ұрпақ тәрбиесі, ұлттық сананы қалыптастыру мәселелері қарастырылады. Сонымен бірге ертерек шықса да Сәбит Мұқановтың халық мұрасы, Ақселеу Сейдімбектің қазақ әлемі деген кітабы, иә. Сонымен бірге мынау төменгі келесі лекцияларда дәрістерде сіздерге бәрі түсінікті болады. Біз бұл пәнді оқытқан кезде мынау ұлттық рухани қазақтың әдет ғұрып салт дәстүрлері, көшпелі қоғамның немесе дала өркениетінің дамуы, қазақтардың дәстүрлі шаруашылығының қалыптасуы, біз көшпелі деген уақытында қазақ халқы таңертең кешке шейін малдың соңында көшіп жүрген халық емес, біздерді оны кемсіту үшін айтқан ешқандай мәдениеті жоқ, дүние танымы жоқ халық ретінде көрсеткісі келді біздерді. Сондықтан біз осы пән арқылы біз дәлелдеуіміз керек, бірінші кезекте біз өзіміздің жас ұрпақтарымызға ол ұрпақтардың еңсесі жоғары болуы үшін қазақ деген осындай бізге 2,7 миллион шаршы километр жерде тектен тек ата бабаларымыз алып қалған жоқ, білектің күшімен, найзаның күшімен, өздерінің саясатымен, мынау қараңыздар, солтүстігімізде Ресей, шығысымызда Қытай, бұрын Жоңғар империясы, мына осындай алып мемлекеттердің ортасында қазақ халқы өзінің тарихи аренада орнын сақтап қалды. Осының бәрі тегіннен тегін емес екенін, біздің қазақ халқының рухты халық екенін, өзінің белгілі бір дәрежеде ұлттық құндылықтарының бар екенін, мінекей біздің пәннің негізгі мақсатының өзі осы ұлттық құндылықтарымызды, осы қазақ мемлекеттілігі, қазақ халқының өзінің әдет ғұрпы салт дәстүрі бар екенін, өзінің дүниетанымы, өздерінің қала мәдениетінің дамығаны, отырықшылық мәдениеттің болғаны, тағы басқаны біз осы жас ұрпақтың бойына сіңдіруіміз керек. Қазақ халқы айтады екен, балаңды өз тәрбиеңмен тәрбиелеме, ұлттың тәрбиесімен тәрбиеле деп. Өкінішке қарай қазір біз соңғы кездерде осы мынау заманның, жаһандану заманына байланысты әртүрлі мынау әлеуметтік желілерден қаншама біз қосымша ақпараттар алып жатырмыз. Ол ақпараттардың кейбіреуіміз түсінеміз, кейбіреуін түсінбейміз. Көп реттерде, көп жағдайларда осы келіп жатқан мынау телеарналар арқылы, әлеуметтік желілер арқылы көптеген ақпараттар біздің жас ұрпақтың санасына кері әсер етуінде. Мінекей сондықтан сол толқынның, сол боранның қазіргі мынау информациялық ақпараттық ағымға қарсы тұру үшін біз өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды сақтап қалуымыз керек. Ол біріншіден. Екіншіден, мынау кез келген мемлекет халықтың өзінің ұлттық болмысы болады. Біздің қазақ халқында өзінің ұлттық болмысы бар. Міне осы біз ұлттық болмысымызды сақтап қалуымыз керек. Егер халық, әр ұлт, әр халық, әр этнос өзінің ұлттық құндылықтарын, өзінің ұлттық кодын, өзінің ұлттық болмысын сақтап қалмаса, ол болашақта ұлт ретінде жойылады. Өйткені мына жаһандану жолында қазақ халқының саны небәрі 10 миллион деп жатырмыз, иә, 10 миллионнан асып жығылады дейміз. Қазақстанда 18 миллион халық бар. Оның құдайға шүкір әйтеуір қазір басым көпшілігі өзінің тұрғылықты этнос қазақ халқынан құрайды. Қазақстан деп мемлекеттің аталуының өзі сол, біз қазақ деген бұл мемлекет жасаушы ұлтпыз. Сондықтан біздің мына ұлттық құндылықтарымыз жас ұрпақты тәрбиелеуде өте маңызды. Сондықтан мына руханият бұл дегеніміз не деген сұрақ туады. Руханият дегеніміз адамзат санасына әсер ететін, оның дүние көзқарасына, ойлауына, өзінің бір пікірін қалыптастыру сияқты міне белгілі бағытқа салатын шексіз күш. Руханият адамның әлеуметтік, экономикалық, саяси, мәдени көзқарастарын белгілеп беретін қажетті құрал. Егер ұлттың руханияты болмаса, оны біз ұлт деп есептемеймін. Баяғыда ұлттың өзінің белгісі болатын сол негізгі белгілерінің бірі бұл ұлттың психикасы, яғни мына қазаққа өзіне тән қасиеті болады. Мысалы үшін біз айтамыз, немістерді принципе алды халық дейміз, иә, ағылшындар джентльмен халық дейміз, иә, қазақтарды біз айтамыз қонақжай халық дейміз. Кейде айтады еврейлер құл дейді. Құл дегенге мен мысалы үшін келіспеймін. Құлдықтың өзі ол ақылдылықтың бір белгісі. Ақылды адам ғана құлдық жасай алады.
сонымен қатар келесі бір мәселе, мынау руханияттың қазіргі қоғамға әсері, жас ұрпаққа. Жаңа мен мына қазіргі кезде мына ұлттық кез келген ұлттың руханиятына, ұлттық құндылықтарына қауіп қатер төніп тұр. Ол қауіп қатерлерді біз ішкі және сыртқы деп бөлеміз. Жас сыртқы деп отқаным айттым, қазіргі мына қоғамдағы болып жатқан дүниелердің өзі, осының бәрі сырттан келген көптеген әсерлердің себеп салдарларынан болып отқан дүниелер деп есептеймін. Мысалы үшін қараңдар, қазір қоғамдағы мысалы үшін жауапкершіліктің азаюы, мынау ысырапшылдық қазақ қоғамындағы, үлкенді кішінің сыйлауы, кішіге үлкеннің өзінің сыйлата алуы, мынау ана мәселесі, қыздар тәрбиесі, ұлдар тәрбиесі, әке мен ұлдың тәрбиесі, бұл кезінде қазақ қоғамында анау қазақ халқының әдет ғұрып салт дәстүрлеріне қарап отырсаңдар, бала туғаннан бастап немесе пәниден бақиға дейін дейді, яғни туғаннан бастап о дүниелік болғанға дейін бұл біз қазақтың осы әдет ғұрып салт дәстүр негізінде тәрбиелеуіміз керек. Мысалы үшін қараңыздар, қазіргі кезде жаңа айттым мен сырттан келетін қандай қауіп бар. Қазір әлеуметтік желілер арқылы біздің психикамызға, біздің менталитетімізге, біздің табиғатымызға, біздің болмысымызға қарсы келетін дүниелер өте көбейіп кетті соңғы кезде. Міне осыларға қарсы тұру үшін, солардың жетегінде еріп кетпеу үшін біз өзіміздің мынау ұлттық әдет ғұрып салт дәстүрлеріміз, ұлттық дүниетанымымыз соған қарсы тұра алу керек. Егер біз ондайда тұра алмасақ, онда біз ұлт ретінде ертең жойылып кетеміз. Бұл ертең осының бәрі неге алып келеді? Біріншіден біздің әдет ғұрып дәстүрлеріміздің жойылуы, біздің тіліміздің жойылуы, біздің дініміздің жойылуы, біздің мәдениетіміздің жойылуы. Көптеген ұлы ірі империялар, ірі халықтар, ұлттар, этностар бар. Олар бір халықты екінші халық жұтып қояды. Бұл жерде табиғаттың заңы сияқты, кім мықты, кім күшті сол өмір сүреді, әлсіздер жойылып кетеді. Сондықтан міне осындай қауіп қатерге қарсы тұратын біздің ойымызша осы тек қана ұлттық руханият деп ойлаймыз. Егер адамның ұлттық рухы биік болатын болса, оның ұлттық рухы, ұлттық санасы, тарихи санасы мықты болатын болса, ол ұлт ешқашан да жойылып кетпейді. Сондықтан қазақ айтқан, анаға қарап қыз өседі, әкеге қарап ұл өседі дейді. Әкеге тартқан оқ жанады, анаға тартқан тон пішеді дейді. Сондықтан қазіргі кездегі үлкен бір біздің проблема деп айтуға болады, қоғамдағы болып жатқан бұл жас ұрпақтың санасы, оның санасының ашықтығы, ұлттық рухта жастардың тәрбиелеу қазіргі міне қоғамдағы тұрған үлкен мәселе. Мынау Абайдың биыл 175 жылдығын тойлап жатырмыз. Абайдың қара сөздерін алыңыздар, бүкіл 45 қара сөзінің бәрі бұл осы жас ұрпақтың тәрбиесі, адам тәрбиесі. Адам айтады, бірінші кезекте адам болуымыз керек дейді. Адам болу үшін ол бос жерде қалыптаспайды, ол да сонау ата заманнан келе жатқан қазақтың сонау ежелгі көне дәуірінен бастап бүгінге дейін сақталған. Ал біздің міндетіміз осы біздің әдет ғұрып салт дәстүрлеріміздің бәрін болашақ ұрпаққа жеткізу. Әрине кейбіреулер осыны әдет ғұрып салт дәстүрлерімізді сақтап қалу дегенде олар көбісі басқаша түсінеді. Ой, біз сонда 19-шы ғасырдың, 18-шы ғасырдың, 17-шы ғасырдың заңдарымен жүруіміз керек па? Заман 21-шы ғасырға қарай кетіп қалды ғой дейді. Жоқ, олай мәселе ондай емес. Кез келген жаһандану заманында ол 21-ші ғасыр болсын, ол болашақ 22-ші ғасыр болсын, кез келген ұлт, кез келген халық өзінің әдет ғұрып салт дәстүрі атадан келе жатқан ата бабаларымыздан бізге мұра болып қалған дүниесін, дүниетанымын, әдет ғұрпын, салт дәстүрін, ырым жорамалдарын біз білмейінше біз ұлт болып тағы да айтылып айтамын аман есен қалуымыз мүмкін емес. Ал өздеріңіз қараңыздар, біздің сонау ежелгі дәуірден бастап мынау қазақ хандығының дәуірі, оның алдында қыпшақ дәуірі, анау оның алдындағы түркі дәуірінен бастап қаншама біздің өзіміздің құндылықтар бар. Ол құндылықтардың ішінде адам баласын жаман жаққа қарай тәрбиелеудің ешқандай дүние жоқ.
бәрібір тек осы ұрпақтың тәрбиесі. Ал енді жаңа айттым ғой, бұл пән бір жағынан өте қызықты пән, бірінші рет енгізіліп отыр. Бізде бұл пән бойынша 30 лекция болады. Бұл 30 лекция болған уақытта дәріс болғанда бұны 3 блокқа біз бөлдік, 3 бөлімге бөлдік. Бірінші 10 сағаты осы ұлттық тәрбие, әдет ғұрып, салт дәстүр, қазақ халқының шығу тегі, қазақ халқының рухани мәдениеті, қазақ халқының заттай мәдениеті, қазіргі қоғам, қазіргі қоғамдағы жастар мәселесі, оқу білім мәселесі, міне осылар сөз болса, келесі екінші бөлімінде бұл қазақ әдебиеті, фольклоры, ауыз әдебиеті, тіл мәселелері айтылатын болады. Сонымен бірге әрине кез келген ұлт ол ұлттық педагогикасыз болмайды, сондықтан үшінші блогы бұл ұлттық педагогика. Ал мына бірінші 10 лекция жаңа мен айтқандай қазақ халқының шығу тегінен бастап бүгінгі өміріне дейінгі уақытты қамтиды. Сонымен қатар мына сіздердің кезгі жаңа айттым ғой, кез келген лекциядан кейін біз бекіту сұрақтарын береміз. Міне сіздердің назарларыңызға 5 сұрақ ұсынылып отыр. Руханият дегенді қалай түсінесің? Тарихи сананы қалыптастыру жолдары қандай? Құндылыққа не жатады? Рухани жаңғыру дегенді қалай түсінесің? Дәстүр дегеніміз не? Мен сіздерге кішкене осы 5 сұрақ бойынша бағыт беріп жіберейін. Жаңа айттық, руханият деген бұл адамзаттың сол атау сонау көне дәуірден бастап біздің жинап терген, бойымызға сіңірген, атадан қалған қазақтың дүниетанымы, түсінігі, байлығы, яғни рухани байлығы. Ал тарихи сананы қалыптастырудың жолдары дейді. Егер біз халықта тарихи сананы қалыптастырмаса, біз тарихи сана болмаса, біз өткенімізді білмейміз. Ал өткенін білмеген халық оны ешқашанда халық болып, ұлт болып, ешқашанда өзінің тарихи белгілігі орнын тарих сахнасында алмайды. Мына тарихи сананы кезінде бізді жойды ғой, біздің санамызда, тарихи санамызда қазақтарда мемлекеттілік болмаған. Қазақтар сол жабайы халық, малдың соңында жүрген, көшіп қонып жүрген, ешқандай өзінің ойы, түсінігі жоқ деп біздің санамызға сөйтіп құйып келді. Тек Октябрь революциясы ғана қазақтар сол революциядан кейін ғана адам болды, мәдениетті көтерілді, оқу білім алып дейді. Ал оның біз керісінше екенін жақсы білеміз. Біздің ата бабаларымыз егер мәдениетсіз болса, өзінің ұлттық тағылымы болмаса, ұлттық құндылықтары болмаса, ұлттық руханияты болмаса, ол осы уақытқа шейін 21-ші ғасырға шейін өмір сүрмес еді. 2015 жылы біз қазақ хандығының 500 жылдығын тойладық. Қараңыздаршы, қандай мемлекеттер осындай 500 жылдық тарихы бар. Ал ол 500 жылдық тарихтың тұнып тұрған осы қазақ халқының құндылықтары. Құндылыққа не жатады десе, жаңа айттық, әдет құрып, рухани өмірі, әдет құрып, салт дәстүр, дүниетаным, әдебиеті, философиясы, сенімі, нанымы. Ал рухани жаңғыру деді 2017 жылы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы жарық көрген болатын. Бұл бағдарламалық мағынасы бар мақала. Себебі осы мақала, мен өз соның жеке тарихшы ретіндегі мен сіздерге айтатын, бұл рухани жаңғыру бағдарламасы қабылданып қазір қоғамға бір жаңа бір импульс әкелді. Біз осы рухани жаңғырудың арқасында қаншама өткенімізді, жоғалғанымызды қалпына келтірдік. Ал дәстүр дегеніміз кез келген мемлекеттің, халықтың, ұлттың өзінің дәстүрі болады. Ол дәстүрді біз ажырата білуіміз керек. Қазір дәстүрдің озығы да бар, тозығы да бар дейді. Қазіргі қоғамда біздің өзіміздің халықтың өзі осы дәстүрімізді бұзып жатыр. Дәстүрді түсінбеушілік, дәстүрді бұрмалаушылық. Біз ұлттық дәстүрлер мен діни дәстүрлерді шатастыруға шейін алып келдік. Сондықтан біз осы пәнді оқу барысында осындай көптеген мәселелерге жауап беруге тырысамыз. Назарларыңызға көп көп рахмет. Келесі лекцияларда жолыққанға шейін аман саулық берсін. Рахмет назарларыңызға.